Assalamu alaikum erişi games kanalının körmendері. Bugün bizde Modern Blade 2 Bannerlord oyunu 2-ci sezon 3-ci seriya. Alın oyunda esteğinizde olsa айтып кеткенмін, klanın ürünün 2-ci ürünge jetkizuge tırsatın bolamdı. Kazir ol 1-ci ürün bolup tur, 2-ci ürünge jetu üçin kadimi 100 известность дейді, атақтан 100-ін жинауым керек. Дәлірек айтқанда 97-сі. Мен ол көп уақытымды негізі ақша жинауға жұмсадым. Дәлірек айтқанда қылыш жасау өнерін дамытуға жұмсадым. 127 болды уже. Өте көп материалдар жинап алдым. Ақшам 88 мың теңге болып кетті. 1000 теңгеден асамай жүріп қой алдында. Бұл жолы 100 мыңға жақындап қапты, 88 мың болды. Ақшадан қиналып жатқан жоқпыз енді, өйткені оны дамытуға өте көп уақытым жұмсадым. Әлемдік картада өте қызық жағдайлар орын алып жатыр. Көшпенділер елі Асирай мемлекетімен соғысып, арабтармен соғысып, жеңіліске ұшырады. Адох және Аққалат қалаларынан айырылып қалды. Және оны олардың халқы бұған наразы болып көтеріліске шықты. Аққалат қаласы мен Адох қаласы бұған төзбей көтеріліске шықты. Соның арқасында қазір Асирай елінде көтеріліс болып жатыр. Бірақ оларға көшпенділер көмекке әлі келмеді ғой деймін. Біз қарай салайын. Көшпенлер арабтармен соғысып жатқан жоқ, асирайлармен соғысып жатқан жоқ. Олар дәл қазір кіммен соғысып жатыр екен? Солтүстік империямен соғысып жатыр, бірақ өздерінің адамдарына көмекке келіп жатқан жоқ. Көмекке келу мүмкін де емес шығар. Игровой механика, ойынның механикасында ондай жағдаяттар қарастырылмаған. Бұлар жеңіске жету үшін не істеу керек? Білмеймін шынымды айтсам. Көтерілістер механизмі қосылғалы бері оның біткенін көрген жоқпын шынымды айтсам. Көтерілістің біткенін, жеңіске жеткенін, тек қана жеңіске жеткенін, жеңіліп жатқанын көріп едім, ал жеңіске жеткенін көрген жоқпын. Жеңіске жету мүмкін ба, мүмкін емес пе, ол жағын білмеймін енді. Ол жағына дейін ойнамаппын. Өзім бұл уақытта әскер жинап алдым, 78-ке жеткізіп тастадым әскерімді. Әскерімді дамытып тұр екен ғой мені. Әскерлерімді дамытып жатырмын. Қаға кетіп қалды карта. Ойбай, карта қайда кетіп қалған? Қуып кетіпті. Так, ну что-то бақ қой. Ойының ортасында. Картаның ортасы. Мә, не болып кетті мынау? Кәдімгі бак болып жатыр. Кетіп қалатын жер. Жоқ. Мына қаланың ішіне кіріп көрейін мен. Даже мүмкін сол кезде кететін шығар. Мына бак кетсін. Қаланың ішіне кіріп көрейін. Сіздерге де қызық болып, қызық шығар ол. Қаланың әрбір қаланың іші ерекше болады негізі. Мына біз қаланың ішіне кірдік. Қаланың іші емес, дәлірек сырты, кіреберісі. Басты қақпасы десем болады. Бас қақпа дейді ма? Тарихи киноларда айтып жатады. Бас қақпа деп па, бір нәрсе деп айтады. Так, мынау қаланың сырты бір әдемі екен, талдары бар. Әдемі проработка дейді ғой, сондай бар екен. Қаланың ішіне қарай кірейік. Нара кейін 100-ден 200-300 әскер жинағанда, 400 әскер, 500 әскер жинағанда әскерімді алып келіп, не десем болады, дуал дейін ба? Қаланың қорғанысынан өтетін боламыз. Кәдімгі осы жерде соғыс болады, шайқас болады, үлкен қырыс болады. О, қарауыл.
Менин сөйлөшөт менин убактым жок. Жан жагыма карап туруу керек сөйлөшөт убактым жок дейди. Жумусуна берилген экен, ай молодец. Көзүнөн бир тепсең, сол жерде басын дейси болгон жер. Калаанын иши өнө бир катты дамыган деп айта алмайм эми. Бұдан да мықты, бұдан да әдемі қалалар бар. Ражани дейді қала тұрғыны. Міне, на кісі дейді өзінің адамдарына жақсы қарайды екен. Зинкурион кожевник дейді. Абайлап жүретін великодушный дейді. Сондай адам екен, бір жақсы адам секілді, абайлап жүреді екен бірақ. Иә. Бірақ ол әскер басқаратын адам емес, жай ғана қаланың басшысы ғой, былайша айтқанда. Бизнесмен былайша, қазіргі тілмен айтқанда. Қызыл басшы не екен? Не бар бұл жерде? О, шайхана. Столға отырып алып. Ух. Ақшаң жетсе. Ақшаң болғанда, ақшаң болса да, болмаса да, бұл жерде еш нәрсе істей алмайсың. Себебі ондай механика жоқ, механизм жоқ. Бәлкім болашақта модтарда пайда болатын шығар, былай ойлап қалсаң, қызық механика ғой. Бетке отырасың да, мына жерден бір нәрсе сатып аласың. Официанттар әкеп береді. Негізі қызық идея, шынымен сондай қып істесе болашақ модтарда. Бұл ойынға модтар көте көп шығатын болады болашақта. Қазірдің өзінде де аз емес. Мен шошқа қапқара. Шошқалар кішкене түсі басқаша болатын, мыналар қапқара екен. Қандай шошқалар сарылау ма болады, сарғыштау ма? Розуйлы ма сондай. Бар қап қара екен. И. Қорасында неміз бар? Сасып кетеміз сағы. Шығайық сыртқа. А мен не іздеп жүрмін? Мен жай бит қарап жүрмін әрі. Оны атып сыртқа шығу болады. Қарап жүрмін әрі бір ат болса деген ғой. Атты айдап кетуге болады. Еш нәрсе болмайды. Құлап кеттім. Мен анау тұрған саты екен деп ойлап қалдым, сөйтсем әншейін ағаштар екен ғой. Көре салайыншы не екен деп, сөйтсем түсіп кеттім. Жарайды. Мынада саты жоқ, бүйтіп айналып өтпей ақ қояйық, шыға салайықшы. Уақытымызды құртпайық. Иә, бак кеткен екен, иә, бак шынымен кеткен екен. Бірінші рет болып тұр ондай бак. Бұған дейін көрмегенім ондай нәрсені. Сауда жасайық, өйткені менің ақшам көп, ал киімдерімді, қару-жарағымды вообще ауыстырған жоқпын. Тек қана мына қылышым бар, күш деген қылышым бар. Негізі бұдан да мықты қылыштар жасайтын шамаға жеттім, бірақ бұл қылыш тұра берсін деген ойдамын. Еш нәрсе бола қоймас. Так, нарада мен қандай қылыш алатын ойым жоқ. Ал бұндай қылыш алам, алуым керек. Запасынай ол. Менің ойым глефа сатып алу. Маған найза да керек емес, негізінде найза өте нашар найза. Нарада қылыштар жоқ екен, бір жақсы қылыш. Мынау қылыш кішкене нормальны. Не болмаса өзімізге қылыш жасап алсақ та болады, өйткені біздің шамамыз жетеді ғой. Өзімізге қылыш жасап алсақ дұрыс болатын шығар. Стрелы дейді. Маған қазір садақ керек емес. Өзімнің садағым жап жақсы. Мына садақтар әдемі екен, бағасы 5 мың теңге.
Мына саны менки 27 болса, мынада 32 садақ болады екен. Уронда 3 екен, ал мынау 1 екен. Бұлар садақтың күші негізінен оқтың күші мынау садаққа байланысты болады. Алайда садақта дополнительный урон қосып бере алады, қосымша урон. Алсақ ала салайық 5000 теңгеге. Лақтыратын пышақтар, лақтыратын найзалар, дротиктар. Ең басты киім сатып алуымыз керек. Алайда ойлап тұрмын, бұл жерде бір керемет киім сатып алған күннің өзінде де бұл киімдер империяның дизайнында болады, яғни дизайны қандай болады. Біз дизайны, көшпенділердің дизайны бар. Сауыт сайманды сатып алайық. Көшпенділер дизайнымен жасалған. Ол үшін көшпенділер еліне баруымыз керек. О, лесной бандит. Мүмкіндігінше соғысып жүрген дұрыс жөн болады. Өйткені бізге кланның үрейін көтеруіміз керек. Өзіміздің атақ даңқымызды шығаруымыз қажет. Лесной бандит деген бұл бандиттер садағы бар бандиттер. Сондықтан олар бізге қауіптірек. Қарапайым жаяу қарақшыларға қарағанда кішкене мұнда тұрмыр әскерлер. Қылышымды көрсетіп қайтайын сендерге. Күшін көріңдер мен қылышымның. Өте мықты қылыш. Кемей қалдым бірақ. Өйткені шауып келатқан кезде жақындап қалған кезде мені бірақ ударымен өлтірді. Жақындап қалған кезде садақ тиіп кетті. Ох, садақ мен атып өлтірді. Вайымдамайын сол жөнінде. Өйткені менің әскерлерім былайша аяқ оларды өлтіріп тастайды. Мінекей. Атып жатыр, атып жатыр, атып жатыр, атып жатыр. Өлтіріп жатыр, өлтіріп жатыр садақпен. 70 әскер, 70 оқ атып. Қанша көп болсаң да аямайды. Көп оқтар далаға кетіп жатқан көріп тұрмын. Негізінде мен неге олай істеп жатырмын, өзім барып бір соғыс көріп жатырмын. Өйткені өзіме уровень жинау керек, көп уровень көбейтуім керек, сол үшін тырысып жатырмын өрінің көтеруге. Біз дәл қазір өзіміздің мемлекетіміз құруға дайындалып жүрміз. Сол үшін мемлекетті құру үшін бізге әскер керек. Әскерден бөлек өзіміздің өрініміз деңгейімізді, әсіресе қылыш жасау, қылыш пен соғысу сондай деңгейлерімізді көбейтіп отыруымыз керек. Әйтпесе кейін бізге кішкене қиын болады. Унира қаласын көшпенділер жаулап алған екен. Мен оны енді байқап тұрмын. Яғни көшпенділер оңтүстік империяның бір қаласын жаулап алды. Ал асерайлар көшпенділердің екі қаласын жаулап алды. Бірақ одан айырылып қалды. Көтеріліске шығып кетті оның халқы. Қайда бара жатыр өзі? Кәдімгі алыс кетіп қалыппын ғой міне. Көшпенділердің елінен өте алысқа кетіп қалыппын. Көшпенділер еліне барып өзіміздің сауыт саймағымызды ауыстырып қайтайық. Айтып өткенімдей қазір қыс болып жатыр. Картаның түрі өзгеріп жатыр. Мына қараңызшы. Қар басқан, мына қар басқан карта жерлерде соғысатын болсаңыз, ол кезде
карта кәдимги кар баскан болуп турат. Ал дәл сол жерде егер жазда кеп соксаңыз, мына көрүп тур, кар экен. Жазда кеп соксаңыз, онда ол жер жаз болуп турат. Нагыз каракчылар соксубайбыз дейди, бизди босатуу жөнүндө иш өтүнүч дейт. Биз өз катарыбызга коспайбыз, буларды жок кылып жиберебиз, просто үйлөрүнө кайтарып жиберебиз. Сонда картадан жок болуп кетет. Мүмкүндүгүнчө каракчыларды азайтып аткан жөн. Оюнга не болду? Кайта айта. Так, кылычтарды көрөйк. Зазубрини фальшон дейт. Нормальный кылыч негизи. Длинная сабля. Узун, кадимди узун. Стальная сабля дейт. Рыцарский меч дейт. Маган аттын үстүндө отуратын болгондуктан көбүнесине узундугуна мән берген жөн. Тяжелый саблянын нашар жери онун жылдамдыгында. Бул жылдам эмес. А мен аны өзүм жасап алам дедим го, керегине онда. Маған глефа керек. Және садақ керек. Степно, мен жақсы садақтар жоқ екен, өкінішке орай. А жоқ, астында тұр екен ғой. Степной военный лук, яғни әскери садақ. Әскери садақ сатып алайық, өзімізді сатып жүрейік. Сауыт-сайман көрейік, сауыт-сайман. Түф, 60,000, 75,000, 95,000 ақшам жетсе де бұларды алмаған жөн ау. Бұларды ұнамай тұр негізі. Мына дүниені алайық. Бұл иыққа кигізетін сауыт сайман. Және 23,000 дейді. Науғанда екен. Ана бандиттен дүниелерін сатып жүрейік. Ал мынау 4,000-ға қанша? Қандай екен? Мынауымыз әдемірек әрі жақсырақ екен. Қайда жақсы екен? 23,000 тықылы енді. 4,000-ның затынан қайда жақсы олатыны сөзсіз. Қолымыза қол қап кейік. Аяғымызға аяқ киім. Міне. Бізге ат керек емес, атымыз ең жылдам ат. Оған бірақ сауыт сайман керек, ер тоқым керек. Жай ер тоқым емес, сауыт сайманымен бірге алу керек. Мінекейіңіз өте әдемі. Толығымен сауыт кигізілген латқа. Енді тамақ мәселесіне бір көңіл аударайық. Әрқайсысын 15-ке жеткізіп қояйық. Әскерді тамақтандыру үшін ғана емес, әрі өлігін көбейту үшін де керек. Қазір түсіндірем, ол қалай жұмыс істейтінін. Әскер саны көбею үшін бізге управление керек. 46,000 теңге кеткен екен. Управлениені дамыту керек. Управление даму үшін әскерінің әскери рухын өте биік сап тұруын керек. Және тамақ саны әртүрлі болу керек. Әртүрлі тамақ болса, өзінен өзі дами беретін болады. Әскери духқа қарамайтын болады. Бақта қайтан пайда болса да.
Так. Ойын сахнаға кетіп қойын. Дүниелер сатып алдық. Енді бізге не керек? Енді бізге клефа керек. Клефасыз өте қиын болады. Клефамен соғыстың кезі жүр. Клефа деген ең керемет қылыштардың бірі. Қылыш болғанда қарудың бірі. А міне клефа. Длинная глефа. Түф. Длинная глефа 43 мың теңге екен. Қарапайым глефа 23 мың екен. Маған длинная керек. Онда не істейміз? Әрине біз оған ақша жинауымыз керек. Ақша жинау үшін бізге қылыш жасау керек. Қылыш жасауға бізге материалдар жетпей тұр. Бір 3-4 қылыш жасасақ жеткілікті көбіміз. Мә, алтау керек дейді ғой. Олай болса біз былай жасаймыз. Арзан-арзан қылыштарды сатып аламыз. Үкке, булава, біреуін сатып алып, күріш. Ланис всадника дейді. Пугио деген бар еді тағы да. Пугио деген арада жоқ секілді. Иә. Осы екеуін сатып алып, материалдарына қарайық. Степной булаваның материалдары бізге жақсырақ дәл қазір, өйткені бізге керек материалдар осы да ғана бар екен. Так, қарайшы мен да ұмытып қалдым уже, қалай болғаны. Ең қымбат қылышты осындай болады түрі, мен жасайтын қылыштың. Міне, сабын кигізіп қойсақ дәл осындай болады екен. Бізге кованное железоның алтауы керек. Чугунның біреуі керек екен. Яғни бізге степной булава деген қылыш қаруды сатып алып, оны материалға жіберу керек. Лёгкий степной ланес саника дейтін тілім немекті аты ауыр екен. Оның материалдары надан жақсырақ, бірақ бізге керек материал чугун жоқ екен өкінішке орай онда. Олай болса біз оларды бүйтеміз. 48-ді 48-ді бәрін сатып аламыз. 20 мың теңге, ойбай, қанша ақша кетті. Әрине барлығын материалға жібереміз. Кішкене уақыт жұмсау керек бұған. Шаршап ай жоқ. Көмір таусылып қалған екен. Кішкене демалып алайық. Тезірақ демалайық, уақытты тез-тез қимылдатайық. 20 мың кетті ма, 30-40 мың шығарып аламыз оны. Осылай көп уақытымды негізі қылыш жасауға жұмсадым. Мен қайтадан. Алтау ғана қалды. Кішкене тағы демалайын. Алдыңғы видеода менің персонажымның жасы 24-те тұғым. Мен қазір қаншада ойкем персонажым? Ерекше Games дейді. 26, яғни 2 жыл уақытымды құртқан екем. Бір екінші серияда ма өзім персонажым жасын қарадым. Кәдімгі біраз уақытым кеткен екен ғой. Біздің персонажға қатыңыз деу керек екен былайша айтқанда. Жасы кәдімгі кеп қатты. Ешара ұрпақсыз кетпесін. Ұрпақсыз кетсе ойын бітеді ол кезде. Ал ұрпағың болатын болса, ол кезде сен ойынды персонаж өліп қалса, сол ұрпағыңа жалғастырып кетсең болады. Я сондай бір системасы бар, қызық-қызық бұл ойында. Сен өлсең баласына ойнайсың, баласы өзі немересіне ойнайсың, солай-солай жалғастырып кете беруге болады. Басқа лордтары да сондай, олардың балалары өздері өлсе, балалары өздерінің кланның басшысы болып, сөйтіп отбасы кеңейіп, жайылып дами беретін болады. Өзіңнің отбасың тағы не үшін керек? Кланың болған кезде сен өзіңнің әскеріңнің санын көбейтуге болады.
Yani мен қазір бір өзім ғана бір әскер басқарып жүрмін ба? Өзіңнің отбасы мүшеңе жеке әскер беріп қойсаң болады. Сол оны соны дамытып, сөйтіп санын көбей беретін болады. Соғыс кезінде де жақсы ол. Мына қазір 100-ін жинап тастадық. Так, 98, урон 98 болды, уроны көбірек болсын. Негізі бір байқағаным, уронға ғана емес, мына параметрлердің мықты болғанына да қарайды екен бағасы. Яғни кейде уроны мықты болса да, басқа қылыштардың бағасы қымбатырақ болады, себебі олардың мынандай басқа параметрлері мықты болып тұрады. Так, ну мына керемет. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Так, 6-ын жасадық па? Енді оларды сатайық. Қанша болады екен? 2000 теңге. 14000 теңге болды. Кішкене тағы демалдырсын. Қайталаймыз. 20000 болды. Ақшамыз бізге бір 50-60 мың теңге керек. Тағы да қайталайық. Так, историясын қарап, историядан жасап шығуға болады. Историяда сақталады былайша айтқанда. Қайдан сатамыз? 36000 болды, уже кәдімгі жақындап қалдық. Бір неше рет қайталау керек, бір екі рет қайталасақ уже жаңа глефаны да сатып аламыз, әрі қосымша запасной ақшамызда болады. Запасной ақша мына әскерге айлық төлеу үшін керек. Демап болды персонаж. Историядан таңдаймыз. О, материалым соғысып қалды ғой. Нені? Сауда үрін. О, 1000 теңге. Өкінішке орай. Мен ойлағандай көп ақша шықпады. 45000 теңге болды ма? Олай болса, материалдарымызды келесі материалға өткіз жүрек. Кішкене ғана жетпей тұр ғой енді. Мен көп уақыт кетіп қалдым мен ойлағаннан. Так. Өзімнің персонажыма әйел керек деп айттым ғой. Оған уже бір персонаж дайындап қойдым. Ең мықты персонаждардың бірі ойындағы. Қылыш жасау керек енді. Соның арқасынан жүгіретін боламыз енді. Кішкене жетпей қалды ғой. Персонаж шаршап қалды, жарайды. Ал сатып жіберейік, 12000 теңге дейді. Жеткілікті. Глефам қайдасың? Длинная глифа. Ух. Сатып жерейк. Ал персонажымыз соғысқа дайын емес әлі. Түр. Персонажыма міне мынау керек. Міне. Түк әдем еттім. Мынандай шашы бар. Басында қалпақтың. Защитасы 30 екен, 14000-нің защитасы 36. 32 мен 36 арасы 4 ақ балл ғой, былайша айтқанда. Еш нәрсе қалмас. Зато красавчик болдық. Ал ойын сохранить етіп қойын. Жоғалып кетпесін.
Енді бізге не қажет? Бізге ақша керек. Әрі қаланың үрігін көбейту керек. Ол үшін мен ойлап тұрмын, қазірден бастап бір елдің қатарына қосылсам болады. Мен білем, қалай елдің қатарына қосылу керек екенін. Оңтүстік империяның қатарына қосылып көлеміз. Бірінші үрігінен, қаланың бірінші үрігінен бола ма, болмай ма білмеймін. Не үшін Оңтүстік империя? Өйткені Оңтүстік империя көшпенділермен көп соғысады. Көшпенділермен көп соғысатын болғандықтан біз оларға қарсы шығамыз. Көшпенділерді әлсіретіп, қазірден әлсіретіп, болашақта көшпенділер елін жаулап алуға тырысатын боламыз. 34 қарақшы. Бұл сан енді қауіптірек. Әскерді жақсылап басқару керек. 34 қарақшын жеңу оңай емес не дегенмен. Ал Глефа сынақтан өткізейік. Бұл өзімізді қарап алайық. Қандай красавчик болып кеттік қой. Мінекей. Түх, кәдімгідей әскер болып кеттік қой. Сыраждың ханадан аумай қалдық. Маған қарасай, қарамайды маған. Мен сынбейді ғой мен. Ал қарақшылар шот ұзақ болып кетті. Кеме кетті. Алдан күтіп алайын дегенмін садақпен. Қырып салайын дегенмін ғой. Былай істеуге де болады. Қарақшылар аңнан келатыр. Біз мына жерден бұл ұзыннан ұзақ тұрамыз. Соның арқасында бұша айтқанда ататын пош поражение дейді ғой. Оқтардың тиетін жері ұзарады. Көбірек аталады да. Ал егер бұл төрт қатардан тұрса, артында тұрғандар садақ ата алмай қалады. Тоқта, Глефа. Кішкене асығып жатырмын, өйткені балар бәрін қырып тастады. Бірде бір жау қалмады, мен соғыса алмай қалдым. Өкінішке орай қаншама садақ атты ғой. Мынандай ұзын қатардан тұрғанның арқасында барлығы садақ атты. Сөйтіп 34 қарақшыны қырып салдық былайша айтқанда. Біздің әскерге тембол қиын емес қолы. Әскерімді кәдімгі дамып қалды. Жеңіл жолмен дамыттық қой былайша айтқанда. Қарақшылармен соғысу өте оңай. Қиын еш нәрсе жоқ. Сиронея. Так, замк сират дейді. Оңтүстік империя кәдімгідей жеңіп жатыр екен. Көшпенділерден, өйткені сират қамалы Оңтүстік империяның жері тұрған, өкінішке орай көшпенділер жаулап алған екен. Яғни бізге дәл қазір бұлар сонда Оңтүстік империямен соғысып жатыр ма көшпенділер? Солтүстік империямен соғысып жатыр екен. Яғни мына қамалды Солтүстік империя жаулап алуға тырысып жатыр. Солтүстік империя болашақта міндетті түрде көшпенділермен соғысады, есте болсын. Алайда дәл қазір ешкіммен соғысып жатқан жоқ екен. Тіпті нон агрессион пакт деп тұр ғой мына жерде. Батания, Батыс империя, Стургия, Асирай мемлекеттерімен соғыспау туралы келісімге келген екен олар. Яғни Оңтүстік империя олармен мүлдем соғыспайды. Тек қана көшпенділермен, болмаса Солтүстік империямен соғысады. Тез арада Оңтүстік империяның қатарына қосылайық. Соғыса берейік Оңтүстік империяның қатарында. Кіммен соғысса да әйтеуір соғыс қой, кішкене контент болады. Олардың қатарына қосылу үшін маған бір лордын тауып алу керек қой.
Бирөөмө сөйлөсүм керек кой, сендер катарга кошулам депчи айтуу керек кой. Айтуу үчүн таппай жатам кадимди. Калада эч ким жок. Эч бир лорд жок калаң ичинде. Лордтан бир кайда кеткен? Тирима өзү. Фиколонго бар, фиколондо бар шыгар балким. Karakçılarına da karamak yok. Ondan şimdi bari git. Oo, akşam da usup para duruyor. Yoo maya. Kendim bir baykamak bunu. Materyallarım da yok. Bir sana şaşap kalan. Kılıç şasayamayız. Onday olsa biz onda da bizim özümüzün materyallarını satayık. Stalin 20'sin satayık. Jelazan 20'sin satayık. Banın 9'sin satayık. Ben 80'e parayık başı etkanda. 3000 denge taptık. Jene kişen dem alayık. Narağa keledin jar. Fikon degen sol Osmanlı imperiyanın jeri koy. Bir lordlar şıkan jar. Keledin jar. Anan ket bara jatır. Tıpışı. Sikanis деген lord деген архонт дейді екен бұларда бізде бек sultan дейді ғой бұларда архонт дейді екен Sikanis дейді Реджин императрица дейді әйел кісі бұл елдің патшайымы міне екінші үрін керек екен қарапайым әлгі бек sultan граф болып қосылу үшін архонт болып қосылу үшін екінші үрін керек кланның Ал наемник яғни жалдамалы әскер болу үшін бірінші үрген жеткілікті екен. Әрине келсем. Дейді. Нам не нужны наемники. Біз ешкімен соғыс жатқан жоқпыз. Басқа жерден көр дейді. Сонша жер іздеп келдім ғой саған. Жәнек қазір соғыс алды ғой. Бәлкім солтүстік империя қосылып кетеміз. Как раз Күшпенлерімді соқысып жатыр олар. Так, нам 12 керек бізге. Кованың железаным. Мына жерде бар ғой менде. Пин алып жатырмын. Материалдар таусылды өкінішке орай. 4000 теңге. Не істейміз ал енді? Еш жерге қабылданбай қойды. Ақшамыз таусылып жатыр. Телефон алмақ қойып жіберді. Өте қымбат болып кетті. Ақша жинаудың тағы бір жолы бар айтпақша. Ол қалада турнир деген дүние болып тұрады. Arena'a girseniz turnir болып тұрады. Әр бір қалада сонда турнирге қатысып ақша жинауға болады. Хикаон және Саниопа қаласына бар дейді. Хикаон қаласы мына дәл қасымызда тұр. Таң атсын. Түнде болмай екен бұларда. Турнире дейді. Жеңіске жетсек бізге ақша береді, әрі ондай приз береді екен. Алып кетті. Қылыш басқару өнеріміз өте нашар. Әсіресе бір қылышты. Анау арқасынан ұрып өліп отыр. Çabuk, çabuk. Basan olurumu. B
Birinci round jeğindik. Екінші раунд бірге бір шықты қалы. Қалай жеңеміз ол? Бір қылышпен мүлдем соғыс алмаймыз. Өйткен тамытпадық оны мүлді. Екі қылыш берсең аямайтынын. Әлі екі қолға ұстайтынша сондай қылыш берсең. Бірақ бәрі жеңіп кеттік. Кәдімгі мықты адам екенбіз. Так. Екі команда боп соқсамыз, екеу-екеуден. Қорғап жүрейік, бишара қыз екен ғой, ой бұл. Жабыл, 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 арттан ұр, арттан. Әдем, әдем, әдем. Екеуін де мен өлтірдім бірақ. Нағыз бен бірге бір шығамыз, ал енді. Жәнде бірге соқсан қыз ғой. Енді бір-бірімізге қарсы қойып жатыр. Жеңетін шығармыз, екі қолдармен өліп қалды. Күшті күшті. Жеңіс біздікі. Әрі атағымыз плюс 3 болды. Өте бір жақсы. Не екен? Соғысқан кезде плюс 1 сондай береді. Ал мына турнирден 3 алдық. Жақсы, өте жақсы. Жәндегі дүниемізді сатып жібергенде. Мына зат екен қолға киетін. Біздің сатып алған қол бағымыздан сәл-сәл нашарлау. Бронясы 22, ал біздікі 24. Сатып оның салмағы аздау екен. 1.4 килограмм, ал біздікі 1.7 килограмм аздау екен. Саниопада соғыс турнир болып жатқан. Соған барайық, персонажымызды дамытып, Нарушин зато дамып қалды. Біріншісі қалқанға уронды көбейтеді. Қалқандарды тезірақ қирататын боласыз, бірақ ол уроны көп болса да қалқанды қирату оңай емес, сындырып тастау. Ал екіншісі скорсты көбейтеді. Осы жақсы келді. Атлетика деген дүние бізге аса маңызды емес, өйткені атлетика жаяу жүргенде жылдамдығыңды көбейтеді. Ал біз көбінесе атпен жүреміз ғой. Екінші турнир. Ат береді екен бұл жолы, әскери ат деп тұр. Ой, мен ерекше ат қой. Өйткені боевой кон деп, просто боевой конның өзі ғана жазылып тұр. Ал көбінесе Асерайский лошадь, Батанский кон деп сондай бір нелер жазылып тұрады. Мынада жазылмаған екен, ол ерекше ат секілді. Бұл жолы жеңу керек, мынау мықты ат секілді. Өзімізге алып алу керек. Уй, қашып келмей қалдым. Иә, өлтірді ме. Біз садақтан мықтымыз ғой енді болса да. Қылыштан да мықты екенбіз. Тимей қалды. Ал оның атқаны, менің атқаным тиді. Оған екеуіміз үшеу керек қой. О, қапты сеш. Көріп қалды оны. Ух! Жабылып жатыр. Ойбай. Жеңіп тұрған жерінен құлмайын. Ойбай. Өлді. Ах, жеңді ме? Кәдімгі жеңіп тұрмын ғой. Ёпты керек. Екеуі жабылса да өлтірдім. Неге жеңіп кеткен? Өйткені анау көмекке келген садақшының жаны аз еді ғой. Садақта екі рет тидім, үшіншісінде тигенде өлетін еді. Үшіншісі тимей қалды ғой. Зато қылыш тиіп кетті. И
Uşul dörmen, uşul dörmen öldü. Bizim kılıç baskar oynarımız. Dağmış atır, jaksı jaksı. Әрі ақша жинап жатырқ, әрі атағымызды көбейтіп жатырқ, әрі заттар алып жатырқ, сыйлық алып жатырқ. Бізге біздің ат қолына бізге түйір мұт, кәдімгі мықты екенін мен болса да. Өйткені үшеуіміз төрт ударға өлейін деп тұр. Төрт ударға өлді. Кім? Андрос деген кісі екен. Андрос деген бұл не болмаса не болуы мүмкін әлгі әскер басы болуы мүмкін. Әскери конды алдық. Әскери ат қой былайша айтқанда. Қарапайым ат емес бұл. Бұл ат біздің атымыздан Асерайский конға қарағанда мына далада бір бала айқайлап отыр, кедергі болып отыр ше. Жылдамдығы 60 екен, біздің Асерайский аттың 66 жылдамдығы. Басқаруы 71, Асерайдікі 70. Жаны 200 Асерайдың. Ал мынау сыйлық қалған аттың жаны 250. Екіншіден біздікі әскери ат болса, мынау қарапайым ат екен. Біз онда оны қойып қоя салайық, керек жоқ. Пугио бар екен, пугио өте жақсы қылыш, бірақ қазір ақшамды оған құртпай қойын. Оны мен кейін, видеодан кейін айналсам. Біраз уақыттағы да. Ойбай, ұмыт кетіп баратын ғой. Тоқта. Арианаға шығайын. Оны здесь ты чешь ху хелп пепл. Хоум скилз, а мне хабс. Can you help me? Мына жерде андай адамдар бар екен әлгі өзіңнің өрігенін көбейтіп беретін интеллект кім управление дамыту үшін 5000 теңге берсең управление дамытып беремін дейді. Керемет нәрсе. Оны ақша болғанда істеймін енді. Турнир болып жатыр. Диатман мен Аргурон дейді. Диатма және Аргурон. Диатма, мына Диатма Аргурон қайсысы? Диатма алайық. Тоқсан тоғыз мыңға әскери атқа арналған сауыт, керемет сауыт. Алайда бізге ол керек жоқ. Ақшамыз жоқ қой, не істейміз оны. Арайнаға барайық. Қалпақ береді екен, шілем береді. Басқа кетін сауыт. О, найзамен. Тиісе де өлмеді. Ашарғы найзайген. Өзіміздің жаяу әскерімізге көмектесейік. 56 ұрын берді. Ол найза аса бір мықты емес екен. Өкіншіге орай. Өлді, өлді. Біреуін босын өлтірдік. Керемет. Мен өлтірейін де соны аларын аттаскері. Оппа! Біреуін өлтірді ме? Екіншісіне өлтірдім байқамай қалды. Негізінде жердегіні өлтірем дегім аттағы өліп қалды. Ехе, шашып тастадық қой жабылып.
Aslanlar. Aslanlar mı? Bir oran almayı kalıp bezle tüpte. Arkasından arkasından korkan amayı kerimet. Bir ge bir çıktık al. Bizim yani aldın round'da dostumuz yeni çoğumuz oldu. Arbalet çıkıyor da arbalet çıktı kanday çıkıyorsun. Arbaletten çıkanda onda kavup tönetine itken o arbaletti bular jaksı batıp baskarat al kılıçtı. Ana oytkanda yemez. Tamam. Saşet asıkan çekin. 27 ekin bizkin yemez. Bizkin jetpeydi. Sonra 1000 tenge. Келес турнир айда болып жатыр екен. Соны көрейік. Омор, Аргорон, Аргорон қаласы айда екен. Омор және Аргорон. А, Омор мені? Аргорон, Аргорон мұнақта екен ғой. Оңсың империя не істеп жатсың, соғыс жатсың ба? Сенің қатарыңа қатты қосылғың келіп жатыр. İşkimi soğuk satkan çok. Biz tüm bir bitkiyle ekin. Köp soğuk basa balışakta ayağı asıp köp soğuklar kırk bit et deyin oydamın. Mümkün de o. Onday çağday. Skalpel deydi. Skalpel deyken tiyoluk beredi ki ne oldu skalpel? Ha kılış eken koy. Çaksı kılış eken he. 120 uzunluğu 120 eken öte uzun eken. Bir golostaykin. Bak bir götürürüz. Lan kılıçla balım yürüyüş. Buraya geldi. Mükünlük olsa baskalar da öldürdüm ki. Kuş da boy, kuş. Valla akla oturdu bu. İyi, edeyim, edeyim, edeyim. Alayım, yani şaşırt tastayım da yüzüme. Birini gördüm. Çabuk batır ona bir adam başı. Ter. Öldür almayı itken o nayza koy nayzanla. Gel kasında tırman adam nayzanla öldür bu tek kıyım. Çabuk öldür dedik. Hee beraber ıttık ettik. Yani bana ıpıl batkan dayı olup görünüyor. Bak oturup çıktık. Kılıçtığın arkasında anağın cabuğu cabuğu basın birbirine soğusu basın. Niye bana geldin sen oyun bana anağın bana bilmesin ket bana tırın var. Şaşırt bastaldık, şaşırt bastaldık. Al beni kılıç sarıklı. Bastak kezde olsun da turnerleri katılsanız da bu ülkeni bol sizin ürününüz götürür. Daha iyi bir canlı kutlu. Canı bu koyalım. Kaç rep?
Salak tiygizlik. Onda da canı yok. Her yerde turnere her türlü olup, misal köşmelerin yerine varsanız at sadakçılar olup şimdi. Al solstükke varsanız balkanını soksaz, ulusluke varsanız nayza vaktır soksaz, batıska varsanız arbaletten at satın olasız. Skalpel deydi, skalpelin kanday kılışı eken kürek. Jaksı kılış bolsa özümüzge alıp kalayık. Так, урбаны 73 екен, ал біздікке 101, 121. Бір олақ сайын ескерсек, негізі жақсы қылыш. Өзіміздің қылышым сат жереміз ғой, 3 мүмкін кемірен екен. Кейін жаңада новый басқа қылыш жасап аламыз. Бірақ бұл урбаным бұл шеде, өзім қосым сатып жерімді, не ауым. Так, өзім қосым тұра берсін, ал сатып жері сайық. Скальпелді. Аргарон, және қайғалайды, Омарон дейді. Омарон алыстау, басқа қалаға барайық. Бұр турнерге қатсайықта, енді басқа дүниелер түстейік Амбреллаға. Бір біраз Амбреллаға барайық. Амбрелла деген бұл оңыстық империяның қаласы ғой деймін. А мынау оңыстық империяға жақын. Осы жерде турнирге қатысамыз ары қарай оңыстық империяға өтіп кетеміз. Мен бір нәрсені ұмытып кетіп жатыр екен ғой, жаңадан бір кәдімгі ақша жинап алатын мүмкін бар мүмкіндік. Поставить деген. Өзімізге ставка қоямыз. 150 теңге қойдық өзімізге ставка. Мен оман келе жатыр ғой. Кереді. Мынаның сауыты өте нашар байқасаңыз, ал мынаның сауыты өте мықты. Әр адам өзінің сауытымен шығады. Ол сразу өліп кетті ғой. Басына тиді ғой деймін. Ал өлтірейік атты әскерді. Сол кезде менің әскерім барлығы біздің адамдар. Барлығы жаяу әскерге жабылатын болады. Өлу деген қиын. Мынаны несі мықты екен, әдемі көрінеді екен әлде. Батырларыны супер герой дейді ғой, супермен сияқты. Арқасына киіп алатын. Түү, мынау жағаласып тұр. Ебір өлтірмейді, ары кетпейді. Әйтеуір жағаласып жүр. Егер өлді де қалды. О, найза лақтыр. Абайлау керек, абайлау керек. Тағы екеу қалды. Ой, кесіш. Тоқтамай ұрып жатырм. Ішіне найза сықап кеткен ба, немене. Тоқтамай ұра бермей. Өте Михаил удар жетті. Өте әлсіз.
Bir sanayideki kalayışa bu. En sonunda bu dengeye geçti. Benim çekmeceki şımışımda stafkı koyduğumu unutup ettim özüme tağda. Stafkıdan jaqsa aqsha çıkardı prosta. Alıp jalnegi dünyanı satıp jerek ne aldı öz. Tağda da kalpak 1000 tenge mini kadimgidey aqsha jinap jatırk. Äri kızık bolup jatkan şağar degen oydamın. Енді біз осы империяның қатарына қосылып, кәдімгі соғысайық. Осы империя не алды? Біреумен соғысып жатсын ба? Әлі ешкімен соғысып жатқан жоқ. Bu seriyada osunay bir imperiyanın qatarına qosılıp soqsatın çıxarmız degen ümit bolğan, ögünişke oray olay bolmaydı jaqta deydi. Vlandiyanın qatarına qosıldı. Özleri ısınıp tur. Men oyumça özleri ısınıp turğan soq qabıldağan jön çıxar. Ärine qabıldayıq. Nayomnik retinde qosıldıq. Vlandiya memleketi mına bir şette eşkimden soğuş atıqan joq eken qoldu. Oy eken. Bir elimiz qalısıp soğuş atırma dep ümitteniyorum. Bolmasa Odok pen Akkalat memleketine köterselerini soğuş asıp solarmen qırılısıp jürüp jawlap alsam qalay bolat. Чусунтай кланы дейт. Оларды ешкім жаулап алып жатқан жоқ. Бірақ жаман жер сол, қалай сен оларды әлсіретесің, солай оларды өзге елдер жаулап алады. Сол моментті күтіп отырады олар. Істегенсің бәрі бекер болып қалады. Нажақпен барайық. О, 33 қарақшы. Керемет. Бір елмен соғысайын деген чөт болмай кетті. Киіміздің бәрі қып-қызыл болып кетті. Байқасаңыздар, Вландияның үстіне сатып. Ayvay, 344 uğram verdi. Kaça uğram verdi mi? 180 uğram verdi. Ceyves, ataskir anda bandır, salak atmayı tındır, şu yetmiş. Özüm soğusu olayım. Aydaladan dur burası, aydaladan dur burası. Байқамай тип кете беріп тұр. Ұзын болған сонша. Қынап өлтірген. Қынап. Ұшып түсіп отыр, байқасаңыздар. Қорқып қаша бастады енді. Байқап отсаңыздар, біздің жылдамымыз анау айтқандай көп емес. Бұл біздің найза басқару өнеріміздің аз болғандығына байланысты. Бірақ біз оны көбейтетін боламыз әрине. Бір мемлекеттің қатарына қосылып, енді бізде мындай влияние деген ойынның механизмі қосылды. Бұл бізге наемник ретінде керек емес, бұл бізге жай жинала береді. Бірақ ертең мысалы көп влияние болып, осы Вландия мемлекеттің қатарына қосылып кетсең, яғни
Бек Султан ретінде қосылып кететін болсаң, влияние сенің мемлекет ішіндегі өзіңнің қалайтсам екен әсеріңді белгілейтін болады. Яғни мысалы бір қамалды жаулап алып, ол қамалды кімге береміз деп жатқан кезде мысалы сен ұсынуы мүмкін, сол кезде сен айтасың, мен өзіңнің влиянияңды пайдаланып сол қамалды өзіңе алып қойсаң болады. Сол үшін керек, әрі мемлекет ішінде заң қабылдап жатқан кезде сен оны қабылдауына не қабылданбауына әсер ете аласың. Я сондай бір керемет механизм. Хекарда дейді, мені бәрі персонаждар жабзасыл болып жатыр. Бізге қарасты қалайтсам екен мемлекет, Бұландия мемлекет жабзасыл болып белгіленіп жатыр. Персонажым дамытай, Древковай дамып жатыр, керемет. Так, бірінші түсінгенім бойынша, егер найзамен кеп аттың үстіндегі отқан адамды ұратын болсаңыз, ол кезде аттың үстіндегі отқан адам жерге құлап түсуі әбден мүмкін дейді. На выпады и на атаки дейді. Түсіндім. Егер сіз найзаның ұшымен кеп, мына біріншісін ұшымен кеп ұрсаңыз, онда ол құлап түсу мүмкін. Ал мынау егер бүйт төбесінен кеп, егер жанынан кеп ұрсаңыз, ол кезде сол кезде құлап түсу мүмкін. Яғни біздің глифамызға как раз осы екіншісі келеді. Әрі древкоян дамыт тастайық. Мынаған дейін жете алатын қып, оқи алатын болып. Ал Вландия біреумен соғысатын шығарсың енді. Сені күтеміз. Ойбай, әскерім тамақсыз қалды. Тамақ сатып берейік бишараларға. 20-сына берейік бұл жолы. 20-ға жеткізген жөн. Әйтпесе тез-тез тосылып қалып жатыр, байқалатын үшін. Масло, финики, пиво, ақшам ғамат, естесем болады, качысын есті, 186 кетті ой, енді, жоқ, 186 деген ол бағасы екен, 50-ге жеткізген онда бұларды, негізі бұларды мүлдем сатпайтын ем. Ақша ерек болған соң сатып жатырмын. Уақытымды бұларға құртпайын деп қылыш жасау өнеріне. Ал Вландия біреуі соғысаш тез арада. Ішіміз пысып кетті біздің. Арена көйік. Турнир болып жатыр екен. Турнирге қатысып уақыт өткізейік. О, арбалет. Айттым ғой, мен арбалетпен шығатып батыста. Ойбай. Кеп қойдым оны. Арбалеттің бірақ роны өте мықты болады шы. Келмей қалды. Оны басқару да өте оңай. Любой адам былайша айтқанда басқара береді ше. О, атпен шығамыз, атпен тіпті керемет. Найзалары өте жақсы екен. Қырылыс басталды, тұман болып тұрған секілді.
Так, надо там пробка вот калды. Кептелиз. Арттарынан кеп сок берейк. Кептелиз деп берейк. Тирот. Айналып айналып кеп урамыз тагы да. Yedi altı oran her bir tırı kütüm olay. Bir ömürdüm. Niye askerimizi kömükte şirik? Kerimet. Vurun çırma. Çırmaya bir vurun. Az az vurun bir atır. Ülkeni alsa hangi vurun gerek. Vurunu köp olduğu için. Atlar da bak. Kip. Kip diye sokturgan yerge. Yeli bir urun. Yeli bir urun. Daha yine aynı alıp parayık. Yeli alıp sek urun. Kul midi ona var. Kılıç boğandı. Kılıç ben karşıladık. Kaçan. Yakın çıkıyor oray. Bu jere torku nayza var. Өлтірді көбәрің дегенде қиын соғыс болған жоқ енді просто ұзақ болып өтті де и біреуін өлтірдім кішкене теңірек болады е бейшара урон бере алмады ғой. Yani birinci vurup kalırdı bir şeyler. Yeni dostum et. Kadim diye elsiz bir övüken o iki vurumu vurup kaldı. Çingiz bizdeki o Batonski, Paradisi, Loş deyip ne mıhtat. Bu Batanya'nın tekti atı deyip söz oy. Başı aytkanda. Avdarıp aytkanda. Kendi ki 2000 теңге тұрады екен, алдыңғысы 1000 теңге тұрған. Ұтып алғанымыз, мынауымыз кәдімгідей біздің атымыздан да мықты екен. Мынау ең бірінші мысалы салмағы 390, ал бізге 400 әсер айтты. Урон пристолкновен, яғни соққан кезде 10 урон береді, ал мынау 7 урон береді. Жылдамдығы бірдей екен, тіпті керемет показатель негізі. Басқаруы 76, яғни бұл өте жақсы басқарылады да Асерайға қарағанда. Асерай 70 басқарылады. Маневрінің сен бұрылуы былайша айтқанда. Жанында көп екен, 260 екен. Оның үстіне бұл әскери ат емес, қарапайым ат екен. Соның өзінде де біздің атымыздан мықты болып тұр ғой. Ал Асерай Скулышт мына жерде тұрады тұр. 1300 теңге тұрады екен ғой сервис клошты. Сатып жіберейікші. Мына жақта аттарымыз бар ғой. Ол 32 мың теңгенің сауыты қандай екен? Мынандай екен. Бізге мықтырақ көрінеді. Бірақ біздікі сәнделген екен. Не болса да біз өзіміз жақсырақ ешанаш танытайық. Ат басқару өнеріміз 126 болған екен. Көмекке бір әскері көмекке барсаңыз, яғни достарыңызға көмекке барсаңыз, сіздің әскеріңіздің әскери рухы көбірек болады. Дейді.
Bak tek şey hoş şeydi. Kimden soksasın? Lan diye. Bizi şakırgan sen bir ömür soksu görüp koyun. Ağız açıp karap tanımayın içer. O sen bir ya kimden soksu atsın? O kuz ayıtlarımı soksu atır. Ayıttın mı? Koy. Bak yine dedik. Кеттік ал оңсыз империяның қатарына қосылып көшпенділермен бір соғысып айтайын сонымен видео бітсін. Қой. Мә. Кішені күте тұру керек. Ақшам тосып жатыр ғой депті дедік. Рабитель тоқта. Беріле салды. Болмай. Neyiz karakçılarına kinap koyup soğuk suğa bulat. Bizki ruha tümündür zatır. Bırak ol, çaksı ideyemez. Kişinin ayaysın ne degemin. Ne satsam bu arada ya? Dinlik. Bir kılıç asab vereyim. Asayalım mı? Türkçe asayamaymış. Bir kılıç yasab jürüp soğusup kayten askerime töleydin akşa kamat prosesi var koy. Al bir kılıç yasab görüyordun çarım. Kendi. Керемет бір қылыш жасадым. Енді оны сатайын. 2000 теңге дейді. Мен ойлағаннан сәті аздау. Сердар он тоқта. Апис басқа ел. Сердар он тоқта. Ух, қосылды. Міне мынандай белгі шықты. 38% дейді. Кім жеңіп жатыр? Көшпенділердің 4400 кіші бар екен. 16 қаласы бар дейді. 16 жері бар дәлірек айтқанда. Қамалы жері. 5400 кішіміз бар екен. 20 жеріміз бар екен. Мына жерден алып қайсы бірінші 100-ге жетеді, сол жеңіледі ғой былайша айтқанда. Онира қамалын жаулап алуға тырысып жатыр көшпенділер. Тез етіндер соғысқа айтайық. Бірінші соғысқа барып кіріп, конкретно жеңіліп таяқ жеп, тұтқынға түспейік. Алғашқы соғысымызда. Сонда ұят болмасын енді. Тұтқынан қайсын танысын болды? Екеуде. Онша емес, біріншісін таңдай көрейін ба. Көріңіз. Екіншісін таңдай іш. Түсіндіру кіше қиынды. Онира қамалын жаулап алдық. Онира қайтарды. Оңсыз империя. Маған қазір сауданы айнысатын. Ешнәрсе керек емес. Маған соғыс керек, соғысқа айтайық. Кеттік Нифон бірге барып қайтайық.
Onsuz империя мен Сурия бір-бірімен соғыспайтын болды ғой деймін. Ли уақыты бітті ма? Түрк көшпенділерінің жеріне кіріп барадық. Қарапайым адамдарға тиіспейміз. Негізі олармен соғысуға болады. Бірақ тиіспеген жөн. Mutlulukta askeri deydi. 600 askeri var eken. Akşa yok. Akşa mı gerek mi? Yok. Yemin emeli olup Ambrella'a varıp atakış. Kişken ne olsun akşa geri git. Kılıç hazır sen neymiş? Al olay olsa atlarımı satayım. Боевой кон сатайм. Всех мой боевой кон сатайм. Всех мой лошадь сатайм. Аттан сатчей, маған дәл кезі ат керек емес пе, тем более. Ту, қанша бір қамал, екі қамал, үш қамалды жаулап алайын деп жатыр. Үш қамалға соққы беріп жатыр екен. Оңыз империя екенін жеңілейін деп тұр ғой мына жерде. Мың әскермен қайда баратсың? 400 әскер. Ал мына 400 әскер жеңу оңайырақ. Көмек әскерлер келсе ойын сақрайын десіп қояйын. Түннің бір уағында соқсамыз ба? Oks bitip koyak biz kütamayız. Al 200 asker men. 1000 asker men 200 asker. Tünün bir vağında soksat. Şaşıp tastayımız gelir. Herine. Bizim bükül askerimiz kartağa payda olan yok. Yani simaydı oyun. Bu askerin varlığı 35'i ana çıktı. 35'i kettik al. Yeni arkamdan 24. Жеу әскерлер мен интерфейс сұрайын аптасы сақылатын интерфейсіларды садақтың оғын көрмей қалам ғой. Ал так е мұны әскерінің өзі айып әскердің өзін аямайды екен. Бефа жан суда ішіп жатыр. Мені не болды маған тиме қанша рет ұрдым ғой. Наступлениеге кетіңдерші ат әскер. Наступлениенің жақсы жері сол ғой, андай жақындайды да қашып кетеді, жақындайды да қашып кетеді. Тоқта! Қараң қоғасын түк көре алмай жатам. Қай жерде ұрып атқанымды түсініп жатқан жоқпын. Тоқта шей! Тоқта! Тоқта деймін. Немен атымыз қуып жете алмайды ғой мыналарды. Ауыр сауыт кигізіп қойғасын жете алмай жатыр ғой деймін. Білмеймін, өте бір жылдам екен бұл ананың аты. Біреуіне тигізе алмай жатырмын. Қолында глефа бар точно.
Toplaşken seni öldürürüm canım benim. Eee bu öldü. Ay yok değil. Benim kuv jürgen askerim, özüm askerim ekan go. Eee nanda. No, men askerim onu. Osunda asker edi go. Yok. Ya ölmeyeyim, ne temettim sitsem. Özüm asker bolsun, urun ötpeydi go. Çalağın gördüğünüz zaman çalağına karar veriyor go. Yok. Kendisi çoğalar, kendisi çoğalar. Nerede kurduyken değmez ki. Sonca kuvup sürüp kuvup. Özüm asker kuvup sürüp kuvup. Bırak o dormu öldürür. Bizi klefa dediğin şey. Orup atırım öldük. Ne öldürsünüz? Ben öldürdüm o zaman 264 uğrun deyip durdu. Güle falan. Tamam, sana şunu öldürdüm. Güle falan kışı sonundaydı. Atlar da bırak odur mu öldürdü. Baykasanız. Nayza'a bunda uğrun beri için Nayza ben çıldandık jınıp kep uğrunuz gerek de. Al Glefa'a onda gerek emes. Je attasker şabulaşıngdar, post şabulaşıngdar. Al nağında jalau var ekan, e jalauın görmeydim. Tüm bir uğağı bolasın. Tüsünüstükpen karayısızlar degen ойдамын. Jalauın bit көтөрүп жүрүү керек ко, сырып апты. Жерге. Bir adam var, bir cevabı hatırlamadı bir adam var. Al, James bizdeki. Victory! James bizdeki. 3% Kulabıcı adam var, 3% kadar. Olcan'ın 3% kadar aldık. Askerimiz kat soğuskan cip koydum ne çöpü. Орос рахмет дейді, орос ахмет, орос дейді. Орос емес, орос. Осы бар. Маған көмектестің рахмет деп жатыр ғой. Әскерлерім дамып тұр, ақшамды құртпақ қойын. Мен 3%-тің нандай олжа болса, білмеймін мен шынында дейін. Ақшаның астында қалдық қой. Кәдімгідей. Askerimiz öldü mü? 72 mi? 72 olup kalan ekimiz. Bir askerimiz kalan, yaralanan şekilde. Var, satarız, satayık. Ne dedi? Kuzeyitler ve Onsun İmperiya. Bir-birimin bir kesimine geldi. Çota. Köşmediler. Çengilgen şekilde. Үткені бейбіт келісімі келді. Мың жетті жетінге дейді. Мына атты. Старовая лошадь дейді. Керек емес бұндай аттар. Степная лошадь да, мынау да керек емес. Пустынная лошадь. Мынау да керек емес, оны алу керек. Ha kendini akşam aslında aldık. Al bebit kesimi geldik. Kim jengenin kureyik? Kuzayska Hans var idi. Kalay, kalay. Kimlik jengi uzatkan kör olmayız ha? Тек бұрын мен есімде кімнің жеңіп, кімнің жеңіліп жатқанын көруге болатын тұғын.
Алайда что-то ондай жок секилди. А, мына полученныйдан ошо жерден көрөт. Бир күн өтсүн. Мен айтам кимдин жеңгенин, кимдин салык төлөп жатканын. Согушта жеңилген жак, жеңилген эл салык төлөйдү. Кан көрүкчү эле. Оңтүстік империя 2200 теңге алған екен, яғни хузаиттер жеңілді деген сөз. Яғни күн сайын 2000 теңге көшпенділер оңтүстік империяға төлейді екен. Иә, бүгінгі серия, бүгінгі видео осымен аяқталсын. Жақсы серия болған секілді. Келесі серияға ақшамды көбейтіп көп тастауға тырысатын боламын. Қылыш өнерін тағы дамытам. Қылыштың жаңа түрлерін жасап, қымбатырақ қылыш жасауға тырысатын боламын. Қымбат қылыш жасасақ, біз ақшаның астында қалатын боламыз әрине. Өз елімізді құру үшін біз өзімізге адамдар жинауымыз керек, әскерімізді көбейтуіміз керек. Задание бар міне. Саза Сойқан деген спутник жинауымыз керек, яғни өзіміздің достарымызды көбейтіп тұр. Достарымызды көбейтеміз. Келесі серияда осымен айналысатын боламыз заданиемен. Так, Тиал деген қала көтеріліске шыққан екен. Видео ұнаса лайк басыңыз, ұнамаса дизлайк басыңыз. Комментарийға өз пікіріңізді жазып кетіңіз. Подписка жасап, уведомление все деп басып кетіңіз. Сол кезде келесі видеоны жіберіп алмайсыз. Стрим болып жатса, стримға келетін боласыз деген үміттемін. Келесі видеода, келесі серияда кездескенше.